Привет және сендермен, короче, бүгін мен Әйгерім. Және, короче, бүгін біз Сабина екеуміз, яғни менің подругам дейміз. Сол екеуміз, короче, СНС ойнайтын боламыз және бұл СНС вообще. Қазір шақырамын. Короче, мына қыз СНС ойнайтын боламыз. Короче, Сабина, өзіңді таныстырып кетсең. Бәріңе сәлем, менің атым Сабина. Короче, бүгін біз СНС ойнаймыз және ол СНС-те, короче, любой ценой победа деп болады. Бізде, короче, любой оружиені аласың, там тек граната болмайды да ішінде. Тек любой оружиеларды аласың и солай, короче, любой ценой ұту керекпіз. Және біз, короче, главный призға ойнаймыз. Главный приз ол Сканер. Вот это поворот! Сканер үшін, короче, жанға жан, қанға қан боламыз. Комната ашамын и любой ценой комната. Жақсы ма, Сайна? Иә. Урон от падения деген қайда? Короче, мен комнатам ашылды и кеттік. Короче, удачи. Ойбай, дискордым істемей қалды. Короче, кеттік. Тегін ала бересің или любой оружие? Любой оружие ала бересің ұту үшін. Бірақ стенка обязательно болу керек та. Хорошо. Так. Броня обязательно. Блин, менде, к сожалению, броня алып келмедім. Даже менде, ну, негізінде ұнап тұр маған МК. Деп қандай оружие қандай айтып қоясың ғой. Короче, ортасына кел. Новый настройка менде там. Бәрін байт. Короче, любой ценой байт болсын. Қанша урон өтпеді ма, не? Базар жоқ. Короче, бұл. Саған екі рет 170 бердім ғой, блин, урон өткен жоқ. Короче, любой ценой победа болмайды. Бұл жерде байт етуге болады. Короче, любой ценой ұту керек қой. Байт десем вообще қуан. Ема! Капец. Басым прям. Басым қадап тастады. Естімісің ба? Сен басың кетсе де. Менде тіпті трава шалатын ақша жеткен жоқ қой маған. Томсың ба? Деп сен өтіп мен. Сен екі рет трава екі точкаң атылса, мен де ұйықтаймын ғой, ты чё? Хорошо, бермей. Короче, мен специально папу патрон алатынмын, чтобы ұту үшін. Тем более менде ақша жоқ. Ортасына тез келсе. Это фиаско, братан! Ладно, спокойно. Ой, ой, ай, ой. Победа любой ценой. Кема? Привет, да? Так, короче. Ақша экономдау үшін мен броня екімен жүремін, шлем алмаймын. Өйткені біліп Может, тұрмын. трава шамаймын? Ястреб деген нәрсе алмаймын, потому что а негізінде ол да болады байт етуге ше. Кеттік, бастаймыз. Даже қасына жақындауға қорқасың Сайнадан ше. Ема. Екі точка. А, ой, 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 неловко получилось. Ойбай. Ой, блин. Победа любой ценой. Қалай болса масан? А чё сен маған қанша бердің? Нет, 12, 12, 12 екен. Енді 12 12 кетсе бір 140 бат нем қалған шығар хпм. Сен қатты жылатамын ғой мен сені қазір. М40. М40. Короче, М40 уже біледі мен қандай оружиемен ойнайтынымды. Потому что мен М40-ты I love you baby ғой. Мен блин, маг жоқ қой, маг жоқ. Мен сені любимый. Мен алтыра алайын ба? Алтыл тоқтамай жатсың. Ең соңыра басып кетіп. Арттан атып кету бар екен ғой қыз. Бар ма? Бар. Ананы қойшы. Стенка уже қоршалған ба? М40 Даже М40-ның пайдасы. Ойбай. Отырмай келдім қазір. Отырмын. А, сенде корт екен ғой. Иә, отырмын. Еске қояйыншы, чтобы так. Сайна уже жатыр дейсің, иә? Сайна корт болмайды ғой. Чё-то мен қорқып жатырмын. Қақта сен күлкіңнен ақ шошып қаласың. Ой, блин. А так басына дың ғой. Ема, мен броня алып кеттім. Вот маған хана. Да? Айрамсың. Ё-моё. Ема, артыма стенка қойып үлгердім еді. Сабина М40 ұстаса, өйтіп жылайсың ғой. Ана жағына келсе бар. Алттан кетіп қой. Капец, мен де вообще кеткен жаққа көрдім өзінен. Ойбай, перезагрузкасын ай. Оп, оп, пожили и хватит. Ема. Осыдан кейін қандай бот екенін көріп қоятын болды ғой бәрі. Ема. А, білмеймін, бұрынғысындай. Бұрынғысындай. Бәрі атамайтын еді ғой, сабай. Жақсы атылатын еді. Ой, блин. Сен де қалмағын. Ба? Е, Қақтасың сен. Ай, сияқтын көрдім. Ай, сен. Хайуан. Енді дәлдей алмаймын ғой. Ай, ойбай. Ауа жасағанына күлесің ғой. Айбай, атылмай қалды ғой, блин. Ана перезарядкасы жынма деп жатыр. Екі обойма керек еді негізінде. Аптечка қолданып жатқан шығар енді, значит, шаршап. Әрине. Мен саған бір қашып кете ма? Короче, бермеймін мен де. Вижу, вижу, Чика. Бір-бірімізге қарамай. Ойбай, ойбай. Блин, косой болған қиын ғой. Маз мен. Мод по жизни, чек деп тұр. Мгм. Мгм. А, мен дальше спокойно добиться. Блин, стенка қой үлгере ма? Шанс болса да мен үлгермеймін ғой. Хорошо, что менде басқа да уже бар. Капец. Хорошо, что шанс бермейді, бірақ қалған, прикинь. Сен рашқа шыққанда мен бәрі өліп қалушы едім. Капец, урон өткен жоқ саған. А, урон өтпеді саған. Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я Сен негізінде өлтіруге шанс болды ғой. Атамай қалдың ғой шы. Вот ана перезагрузка болып қалды ғой. Перезагрузка жасатса, бара бара берсе MP5 пен жүреді. Негізінде менде бір-ақ болып еді. Шанстан құтылмадым. Ойбай, шанс. Юз қояды саған. Юз. Короче, тактика құру керек. Ой, блин. Білетін біз. В смысле? Аржым жүрейінші. Даладан. В смысле? А, вообще. Я совсем басымды түсем. А, теперь понятно, где ты находишься. Сен басыңды көріп тұрмын. Блин, дәлделінбейді ғой. Білек отырайын. Так, короче, мен білмеймін. Короче, менде выбор жоқ. Сол себепті істеу керек енді. Ойбай, өлдім мен. Неге? Үлгерейін, пожалуйста, үлгерейін, үлгерейін. Короче, өзі өліп қалды. Білмеймін қалай екенін, өзім түсінбей қалдым. О, басқа жақтан бара жатсыз жерге түсіп кеттім. Байқамай жерге түсіп кеттім. Вот. Вот мен қайтып мак вектор деген деп байқамай. Вектор болса, біз қатты ойнап қоямыз ғой. Вектормен тегіс аяқ түсіп едік қой. Иә. Негізінде осы регионның прям пинг ема ғой. Бір қашан Неге? қарасаң да, жоқ, мысалға бізде түннің жарымысында не ұстайды ғой, типа 60, 90, Иә. жақта прям 200-ден вообще түспейді. А так былай норм негізі. Регионға да қараймын. Иә. Типа болады ғой. Шанс болса да майсың ғой. Стоп. Оп, живем, живем, живем. Победа ғой. Ұмытып кеттім. Жат дедім саған, жат. Давай сен егер қазір, короче, сен егер осы неде ұтылып қалсаң, то өлең айтып бересің. Мен ба? Иә, енді сен деген чепес ше. Егер сен ұтылсаң, сен өлең айтып бересің. Айтпаймын. Айтасың. Сен енді әншісің ғой, менен бір тілек, сенен бір тілек. Ну, ұтылсаң да. Мен мысалы тілегімді сразу айттым. Жамансың, иә, ема. Қалай қылыпсың, алмадың? Это программа «Сдохни или умри». Блин, аптечка қолдана салу керек еді, ё-моё. Пакет. Анда. Жаман байтес қой, сен ястребмен 70-70-тен берген шығарсың. 54 жетпіс ғой. Қазір осыдан кейін мен де көрсетемін. Осыдан кейін өлең айтпайтын деп едім ғой. Брат, онда не канает де. Айтпайтыршы, мектеп айтшы. Бежит, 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 и прям и сдох. Әрине, сен деген прям сенікі да. Ой, блин. А так басына дін ғой, ты чё? Жанға жан, қанға қан болады. Мен ақшамды, бүкіл ақшамды құямын. Әрине, құясың. Бомжсың ғой, бомж, бомжсың, қалай құймайсың? Ой, несі кірсіланамыз. Е, менде мынандай быт оружиемен, ну давай, давай. Кірсіланамыз ба? Не знаю, любой ценой победа деген нәрсе бар. Короче, любой ценой победа дегеннен кейін біз любой ценой ойнаймыз. Блин, осындай жер. Ой, блин. Ұйықтап жүрмін. Ойбай ай, осыдан кейін қалай ішпейсің? Қақтасың сен, не қақтасың деймін саған. Үстім шетін жүрсің, қақтасың, қорқатын қойшы. Мен де сенен қорқып отырмын осы. «Найди меня» деп сол майысып кетемін ба? Сен персонажын көріп қойдың. Зона қысты ғой, зона қысты ғой, брат. Короче, решающий момент, ананың дробашынан қорқып жатырмын. Ема. В смысле стенка жабылып? Любой цена победа, жо жо жо, ондай. Болмады, стенка жабылып. Ой, бір блин. Окейші, бұл шынымен де ойнамаймын. Ұтылдың ғой, болды, короче. Оны білген кезде баяғыда жабып дедің ғой. Короче, победа менде болды. Сен, сен сканер күтемін ғой. Поражениенің дәмі қандай болады, айтып жібересің ба, брат? Ну енді стенка жабу деген білгенде бат просто не болып қалды да, миыма жетіп кетті ол ше. Любой цена победа деген жерде любой нәрсе болады. Өте әдемі сәтіңді көрсетейін. Вау, өте ужас екен, как и сен нең сияқты эмоция. И короче, жап өзің, просто эмоцияң жоқ, қызғанасың, қызғанасың. Эмоция жоқ қой. Видеоны осымен бітіреміз. Короче, осыны көріп отқан адамдар маған сразу подписаться етіп кетсеңіздер, алғысым прям шексіз болады. Және осымен, короче, всем пока. Сау болыңдар.